Тәртіп сақшыларының міндеті адамзатты қорғау және қылмыстың алдын алу. 24 сағат бойы қоғамға үзіксіз қызмет ететін жандар түнгі кезекшілікке еш шаршамастан атқарады. Кезекшілікке шыққан қызметкерлер түні бойы қаланың барлық аудандарын шолып жүреді. Жүріс-тұрысы күмән тудырған тұлғаны тоқтатып құжатын сұрайды. Шілдайының алғашқы апталарында шаһарда нөсерлерде 3 күн бойы жаңбыр құйды. Жауынның арты біраз қиыншылықтар туындатты. Бағдаршам істен шығып жол жүру қиындады. Мекен жайларды таба алмай жол сақшыларының көмегіне жүгінгендер болды. Жазғы мезгілде ақтөбеліктердің сүйіктісі мопедтер мен велосипедтер де бұл. Шынықтырғыш спорт құралы кейде жол жағдайында қауіпті болуы мүмкін. Сол себепті полицейлер көзге түскен велосипедшілерге қарапайым қала тұрғындарына жол қауіпсіздігін бұл құралды қалай қауіпсіз тебуге болатынын түсіндіріп жатады. Қазір қуантарлығы қалада арнайы велосипед тебуге арналған қызыл жолақтар көбейді. Спортпен айналысушылар өте көп. Бірақ қауіпсіздікті ұмытпаған абзал. Жол ережесін кәнігі жүргізушілер де болып жатады. Әрбір рейдтерде белгіленбеген жерде жолаушысын күтіп тұратын темір тұлпар иелері табылып жатады. Түнгі рейтте полицейлерге көшеде жарық өшіп қалып, үлкен кептеліс туындаған жөнде қоңырау түсті. Хабарландыруға сақшылар жедел жетті. Дәл солай, дәл солай. 101-ші атқыштар дивизиясынан паркке дейін жарық шам жанбай. Ал мына тұрғын полицияның 103 нөміріне такси қызметіне наразылығын білдіріп қоңырау шалған. Қала тұрғыны кешкі мезгілде такси жүргізушісімен келісе алмағанын айтқан. Абырой болғанда мәселесі тез шешіліп, ешқандай хаттама толтырылмады. Қос тарап өзара мәмілеге келе алды. Ток дальний 25, квартира 24, да? Жалоба на таксиста. 25, 4, квартира 4. Рейд барысында тәртіп сақшыларының қызметіне қарсылық көрсетуші тұрғындар да кездеседі. Дәлелдер мен айғақтарды ұсынуды сұрап, көп жағдайда келіспей жататындары бар. Дегенмен полицейлер заманауи құралдармен жабдықталған. Көлікте бейне бақылау жазылады. Планшет арқылы тұрғындарға бірден көрсетілуге болады. Сондай-ақ рейд барысында тәртіп сақшыларын көре сала сатылмақшы болған темір тұлпар иелері алаңдатты. Бұл қара түсті көліктің иесі көп ұзамай тоқтатылды. Көлікке қызыл түстен өтіп кеткен үшін айыппұл парағы толтырылды. Жүргізушіге айғақ көріністері көрсетілді. Келесі жағдайда көлік тізгіндегі жүргізушінің құжаттары тексерілді. Жүргізуші ешқандай қарсылыққа келмеді. Шаһарда түнгі рейдтер күнделікті жүргізіледі. Кезекші бөлімдердің бригадалары аудан көшелерді үзіксіз аралап жүреді. Түнгі мезгілде тыныштық бұзуға болмайтыны белгілі, бірақ мына темір тұлпар иесі бұл қағидамен таныс болмай шықты. Шетелдік көлік иесі ауласында темір тұлпарынан түнгі мезгілде музыка тыңдамақшы болыпты. Дыбыс зорайтқышын төмендетпеген, жүргізушінің әрекетіне ашуланған көршілері тәртіп сақшыларын шақыртуға тура келіпті. Реставратор,
Көлік иесіне ескерту берілді. Өзінің артық кеткенін түсінген қала тұрғыны мұндай әрекетті енді қайталамайтынына уәдесін берді. Облыс аумағында жолдағы құқықты қауіпсіздік акциясы өтті. Іс-шара аясында жол ережелерін бұзған 233 автокөлік тоқтатылды. Көлік басқаратын құжаты болмаған 4 жүргізуші полиция бөлімдеріне жеткізілді. Іс-шарасына 223-ден астам қызметкер қазіргі кезде қатысып отыр. Оның ішінде патрульдік полиция қызметкерлері бар, жедел уәкілдері бар, қызметтік иттер бар. Ең біріншіден бұл халықты құқықтық заңнаманы түсіндіру халыққа, яғни мына жол апаттарын болмау жағдайында көптеген буклеттер таратылды 3000-нің үстінде, және де мына жол бойында иесіз жүрген малдарды, жануарларды аулаларға қамап, иелеріне қайтарылды. Яғни бұл малдар біріншіден жолдағы жол апаттарына әкеліп соқтырады, жолға шығып кетіп, екіншіден бұл ұрлықтың объектісі болып табылады. Сонымен қатар 116 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Аңаулап тас жол бойында мал жайған 23 облыс тұрғынының атына хаттама толтырылды. Осы жайылған малдың кесірінен 10 жол көлік оқиғасы тіркелген. Темір тұлпарды мас күйінде жүргізген деген 4 жүргізуші қамауға алынды. Көші-қон заңнамасын бұзған 5 шетел азаматы жауапқа тартылды. Жол сақшылары автокөлік жүргізушісіне жаз мезгілінде қысқы шиналарды пайдалану қауіпті екендігін ескертті. Маусым айынан тамыз айына дейін қысқы шиналармен жабдықталған көлік құралдарын пайдалануға тыйым салынады. Тікенекті шиналар жазғысына ауыстырылмаған жағдайда көлік жүргізушілері әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Ақтөбе қаласы патрульдік полиция батальонының жеке құрамы автокөлік жүргізушілерінің назарына ескертеді. Жаз мезгілінде қысқы шиналарды пайдалану қауіпті екенін ескертеді. Олардың қасиеттері бойынша олар жазғы жолдарда пайдалануға арналмаған, өйткені олар жеткілікті іліністі жедел тоқтауды қамтамасыз етпейді. Сондықтан жаз мезгілінде маусым айының тамыз айына дейін қысқы шиналарды пайдалануға тыйым салынады. Шиналардың қысқы жиынтығына жазғы шиналарға ауыстырмаған жүргізушілердің әкімшілік кодекстің 590 бабының 5-ші бөлігі бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Қаламызда 66 жастағы тұрғын әйелмен жанжалдасып, оған пышақ салды. Күйеуі мен әйелі оңашыда бірге арақ ішіп, артынша екеуі сөзге келген. Ашуға мінген отағасы жәбірленушінің ішіне пышақ сұққан. Жәбірленуші Ақтөбе медицина орталығына пышақ жарақатымен жеткізілді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабы денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сот медициналық сараптамалар тағайындалды. Осы баптың санкциясы 3 жылдан 8 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу, немесе сол мерзімге бас бостандығын айыру түрінде жазасы көзделген. Жедел жәрдемге отағасының өзі қоңырау шалған. Сот медициналық сараптама тағайындалды. Биыл отбасылық тұрмыстық жағдайда 17 қылмыс тіркелді. Учаскелік полиция инспекторлары 2590 қорғау нұсқамасын шығарды. Сот шешімі бойынша 500-ден астам құқық бұзушыға қатысты алкогольдік ішімдіктерді пайдалануға тыйым салынған. Облыс аумағында жаяу жүргіншілер назарына жедел алдын алу іс-шарасы өтуде. Мақсат жаяу жүргіншілерді жол көлігі апаттарынан қорғау, тұрғындар арасында жолда жүру ережесін түсіндіру. Жаяу жүргіншілердің жолдағы жүріс тұрысының негізгі ережелерін еске саламыз. Яғни жолды жаяу жүргіншілер өткелі бойында олар болмаған кезде тротуарлармен жүруге тиісті. Реттелмеген жаяу жүргіншілердің өткелінен өтпестен бұрын жолдың қауіпсіздігіне көз жеткізгеннен кейін барып өтуге рұқсат болады. Яғни жолды кесіп өту кезінде бөгде заттарға алаңдамаңыз. Құлаққап шешіп, ұялы телефонды алып тастаңыз. Көлік жүргізушілері жаяу жүргіншілер өткеліне жақындаған кезде жаяу жүргіншілер болмаса да жылдамдықты төмендеткен абзал. Іс-шара аясында полиция қызметкерлері ардагерлер үйі аялдамасында жаяу жүргізушілерге жадынама таратты. Ақтөбеліктерге ережені сақтап, әсіресе балалардың қауіпсіздігін бағалауға алуды ескертілді. Өткені жыл басынан бері балалардың қатысуымен 23 жол көлік оқиғасы тіркелген, ал 67 оқиға жаяу жүргіншілердің қатысуымен орын алып, 7 адам қаза тапты.
жылдамдықты азайтып адам өмірін сақтаймыз. Осындай ұрамен жол сақшылары көшеге шықты. Жанды жол белгілері деп аталған акцияда полиция қызметкерлері көлік апаты, жол ережесін бұзу, заңға бағынбау секілді қоғамдағы күрделі мәселелерге жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің назарын аудартуға тырысты. Ақтөбе облысы аумағында жол қозғалысын қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында назар аударыңыз жаяу жүргінші акциясын жүргізу барысында қазіргі уақытта жанды бір жол белгілер атты акцияны жүргізіп жатырмыз. Бұл акцияның негізгі мақсаты жаяулар өткелінде жаяулардың қатысуымен жол көлікқалардың көбеюіне байланысты осы жанды белгілерді жол қозғалысының қатысушылары көрсететін болады. Ол көрсету барысында жылдамдықты шектегіш жол белгілері 60-40 20 белгілері жылдам жаяулар өткенің алдында осы жол белгілерін сақтап жылдамдықты азайту туралы ескертетін боламыз. Қолдарына жол белгілері салынған плакаттар ұстаған полицейлер жүргізушілер жолағымен әрлі-берлі жүріп өтті. Көлік тізгіндегілерден жылдамдықты шамадан тыс арттырмауды ескертті. Сондай-ақ жол сақшылары жаяу жүргізушілерге де жолда абай болу керектігін түсіндірді. Ұялы телефонға алаңдап, құлаққап киіп жолдан өтетін жастар қауіпсіздік шараларын естен шығарып алып жатады. Жүргіншілерге ақпараттық танымдық кітапшалар таратылды. Облыстық полиция департаменті адам өлтіріп қылмыс жасаған адамдарға іздеу жариялайды. Бауыржан Әміржанұлы Сұлтанов 1958 жылы туған. Руслан Аманғосұлы Шайманов 50 жаста. Айдын Әбдіжаппарұлы Айтақов 1984 жылы дүниеге келген. Нонна Сергейқызы Арзуманян 53 жаста. Еркін Берікқалиұлы Қуанғалиев 1989 жылы туған. Есімдері аталған тұлғалар туралы қандай да бір мәліметпен құлағдар ақтөбеліктер болса, полиция департаменті бөлімшелеріне хабар беруге болады.